Елімізде зейнетақы қорындағы ақшасын 761 000 азамат мерзімінен бұрын алуға құқылы. Олардың 30 000-ға жуығы шымкенттіктер. Бүгінде 2 000-нан астам қала тұрғыны қордағы қаржысын алуға ниет білдірген. Өтініштерді отбасы сызықша npf.kz сайтында қабылдау жалғасып жатыр. Сұраныс 5 жұмыс күннің ішінде қаралады. Зейнетақы қорынан бір жолғы қаржы алуға өтінім беру ағымдағы жылдың 23 қаңтарында басталды. Осыған орай зейнетақы қоры мен отбасы банкі бірлесе отырып арнайы отбасы npf.kz порталын іске қосты. Бүгінде ақша алуға құқылы 30 мыңға жуық шымкенттіктің 2 мыңнан астамы өтінім беріп үлгерген. Шымкент қаласы бойынша 30 мыңға жуық адамдар жаңағыдай нормал шеттен жоғары сомалы алуға мүмкіндігі бар. Одан бөлек бізде жалпы Шымкент қаласы бойынша 2 мыңға жуық адам өз өтініштерін берді. Қазақстанда енді жаңа арнайы шотты ашуды бастады. Заң күшіне енгеннен кейін осы 1-2 айдың ішінде тапсырыс беру деген міндеттеме жоқ. Оны берілген бір уақыт, күн берілген жоқ. Себебі кез келген уақытта өзінің қалаған үйін тапса, немесе де жаңағыдай үй жағдайын жақсарту мақсатында жаңағы на строительство деп алуға болады. Мамандардың айтуынша, қордағы жинақтан алған қаражатты жер учаскесін сатып алуға, қайталама нарықтан үй алуға, ипотекалық қарыздарды қайта қаржыландыру немесе өтеуге, тұрғын үй салу, жөндеу немесе кеңейтуге жұмсауға болады. Тұрғын үйге қатысты бір ғана шектеу қарастырылған. Зейнетақы қорынан алынған қаржыға сатып алынған үйді 5 жыл ішінде қайтадан сатып жіберуге болмайды. Бұл ақшаны қолма-қол аламайды, тек қана үй жағдайын жақсарту мақсатында. Одан бөлек бізде лечениеге қарастырылған болатын, оны қазіргі негізгі ережелерін лечение бойынша жазылып жатыр, ол дополнительно тағы айтатын болатынбыз. Қазіргі таңда тек қана жаңағыдай біздің рефинансирование жасауға, толық ипотекасын жабуға немесе алғашқы жарна ретінде қолданып алуға болады. Бір қуантарлығы қордағы жинағы шектік мөлшерден асатын тұрғын өз қаржысын жақын туысына бере алады. Еске салайық, өткен жылдың 1 қыркүйегінде ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жыл сайынғы жолдауында тұрғындарға зейнетақысының бір бөлігін алуға рұқсат етуді тапсырған болатын. Перизат Ортай, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.